Hello, welcome to our English lesson. Салем, ағылшын сабағына қош келдің. Today we will learn about numbers. Бүгінгі сабақта біз балалар сандар жайлы сабағымызды арғарай жалғастыратын боламыз. Егер есіңізде болса, біз алдыңғы сабақта 1-ден 10-ға дейінгі сандарды өткен болатынбыз. Бүгінгі сабақта біз 11-ден 20-ға дейінгі сандарды өтетін боламыз. Ең алдымен мына сандарды есімізге түсіріп алайық. Please repeat after me. Менің артымнан қайталаймыз. 1, 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10. Well done. And now, here are our new numbers from 11 to 20. Бұл жерде біздің жаңа сандарымыз 11-ден 20-ға дейінгі сандар жазылған екен. Жақшаның ішінде өздеріңе ыңғайлы етіліп, оқылуы жазылған. Бұл оқылуын бірге оқып, менімен қайталасандар болады. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Good. Және де бұл жерде қарасақ, біз 11, 12 және 20 деген сандардан басқасы сандар бізде тин деген сөзге аяқталып тұр екен. Бұл жерде тин деген сөз сендерге қызылмен боялып көрсетілген. Яғни бұл сөз сандар бізде екі буынды болып келеді екен. Мысалы, 13 екі буынға бөлінеді. 14, 15 барлығы да екі буыннан тұрады екен. А бізде 11, 12 және де 20 деген сандарымыз бір буынды болып келеді. Және де тағы бір ерекшелік балалар. 12, 12 және де 20, 20 деген сандар екеуі бір-біріне өте ұқсас болып келеді. Оқылған кезде бір-біріне ұқсас, сондықтан айырмашылығын көріп, есімізге сақтап алайық. Next, look at these letters. Келесі бізде мына жерде берілген әріптерге қараймыз. Бұл бізде бірінші сабақтан бері өтіп жүрген әріптеріміз. Есімізге сақтап көрейік. Бүгінгі сабақта біз оларды жалғастырып оқитын боламыз. Let's to read. Оқып көрейік. Please repeat after me. Менің соңымнан қайталандыр. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U. Good, and today we will learn the letter V. Бүгінгі сабақта біз V әріпін өтетін боламыз. Мысалы, violet. Ол бізде күлгін немесе фиолетовый деген түс ағылшын тілінде violet V әріпінен басталады екен. Next. The letter W. W деген әріп. Мысалы, whale. Whale деген бізде кит. Ағылшын тілінде W деген әріптен басталады. Next. The letter X. X деген әріп. Мысалы, телефон, бұл бізде музыкалық аспап, X деген әріптен басталады екен. Now, writing work, жазбаша тапсырма. You should to write these letters in your copy books. Сендер балалар бұл үш әріпті дәптерлеріне бұл мысалдағыдай жазып шығуларын қажет. Бұл жерде бізде мысалды қарасақ, олар бізде тізбектеліп бірнеше рет жазылған, және де өздеріне түсінікті болу үшін олардың оқылуын да жазып алсаңдар болады. Және де жазып болғаннан кейін маған фотоға түсіріп жіберіңдер. Next, we will continue our lesson about numbers. Ал біз өзіміздің сабағымызды жалғастыратын боламыз. Бұл жерде сендерге 1-ден 20-ға дейінгі сандар жазылған. Мұқият қараймыз, бұл жерде сарымен және көкпен олардың оқылуы жазылып тұр. 1, 10, 11. Яғни бірінші бағанда біз 1, 10 және 11 деген сандарды көріп тұрмыз. Бұл жердегі 1-ден 9-ға дейінгілер бізде бірліктер болса,
10-нан 20-ға дейін сандар бізде ондықтар болып есептеледі екен. Келесі 2-20. Бұл жердегі 2 деген сан ондық бізде 12 екен. 3-13. 13. 3 деген санның ондығы 13 екен. Бұл жердегі 10 деген оның сөздің соңына қараймыз. Яғни 10 деген сөзге аяқталып тұр екен. Келесі 4-14. 4-14 деген санды өзгерген кезде қалай өзгереді екен. Бұл жердегі 4 деген сөзге 10 деген жалғау жалғанып 14, 14 деген сан шығыпты. Келесі 5-15. 6-16. 7-17. 8-18. 9-19. And 12. Және 20 деген сан екен. Now, look at this 10 words. Бұл жерде берілген 10 деген сөздерге қараймыз. Және бұл жердегі 13 және 19. Жаңа айтқанымыздай, барлығы да 10 деген сөзге аяқталып жазылады екен. Next, syllable. Екпін. Ағылшын тілінде syllable деген сөз екпін деп аударылады. Бұл жердегі бізде 10-нан 1-ге дейінгі сандар барлығы да бір буынды. Бұл жерде сендерге түсінікті етіліп, бұл жер бір домалақ берілген, яғни шар, я, көріп тұрмыз, бір шар. Демек, бұл сандардың барлығы бір буынды болып саналады. Мысалы, 1, 2, 3, 4, 5, бұның барлығы бір буынды. Яғни, екпін түспейді, бірақ буынды болып саналады. Ал келесі бізде 11-ден 20-ға дейінгі сандарда өзгешелік бар екен. Яғни, 11, 12 бізде бір буынды. Келесі 13, 14 деген сандарға қараймыз. Бірінші бізде third деген сөзіміз, яғни асты сызылып тұр. Ол бізде бір буынды. Біз осы санды оқыған кезде 13 деп, teen деген соңғы сөзді қатты дыбыстап айтады екеміз. Яғни екпінді соған түсіреміз. Сондықтан бізде екінші шарымыз үлкен болып тұр. Демек, біз екпінді екінші сөздің екінші аяғына түсіреміз деген сөз. 13, 14, 15. Бұлардың барлығында да екінші сөзге екпін түседі. Келесі 16, 17, 18, 19. Және де бұл жерде 20 деген санда өзгешелік 20. Бұл жерде керісінше бірінші сөзге екпін түседі. 20. Яғни бірінші шарымыз үлкен болып тұр. Демек бізде бірінші сөзіміз екпінді, екінші сөзіміз екпін түспейді екен. Now, our tasks from online мектеп. Енді бізде балалар онлайн мектепте берілген тапсырмамызға қарап шығайық. Бұл жерде сабаққа шығу сенің білетінің 11-ден 20-ға дейінгі сандар. Және де видео түсіндіру берілген, оны көріп, түсініп алсаңдар болады. Бұл жерде ағылшын мұғалімі сендерге 11-ден 20-ға дейінгі сандарды түсіндіреді. Келесі біздің тапсырмаларымыз. Бірінші тапсырма. Listen and choose the correct number. Таңда және дұрыс санды таңда дейді. Бұл жердегі суретке қараймыз. Суретте бізде қандай сан жазылған? 13 деп тұр. Сендер бұл жерде берілген 2 аудионы тыңдап, олардың қайсысы 13 деген санды айтып тұр, соны таңдау керексіңдер. Және тексеру деп басып, өз жауаптарыңды тексересіңдер. Next, келесі. Task 2, екінші тапсырма. Бұл жерде де сендер берілген суреттегі сандарды мына аудионы тыңдай келе, сонымен сәйкестендіріп шығасыңдар. Мысалы, бірінші бізде 20 деген сан берілген. Сендер мына аудионы тыңдай келе, 20 деген санды қай жерде айтып тұр екен. Соны тауып, бір-бірімен сәйкестендіріп шығасыңдар. Next, келесі. Look, listen and choose. Қара, тыңда және таңда. Here you can see the four the audio. Бұл жерде сендерге 4 аудио материал берілген. Сендер оны тыңдап, 2 санның біреуін таңдауларың қажет. Біріншісін бірге орындап көрейік. 19. 19. Біз жаңа айттық, 10 деген
сөзге аяқталса, ол бізде демек ондық деген сөз. Демек ол бізде 19 деген сан. Келесі тексеруді басқан кезде біз көріп тұрмыз, я, жасылмен боялып тұр, демек бұл сабы бізде дұрыс болған деген сөз. Енді сендер балалар қалған үшеуін осылай табып шығу керексіндер. Next. Келесі тапсырмамыз да бізде осындай. Бұл жерде берілген аудионы тыңдай келе, сендер екпінді дұрыс қоя білулерің керек екен. Яғни, listen and choose the stressed syllable. Жаңа өткен syllable екпінге байланысты тапсырма. Тыңда және екпінді буынды таңда дейді. Eight. Eight. Сендерге бұл жерде екі сөз берілген. Қайсы айтылды? Яғни, eight деген сөзде бізде қайсы сөз екпін түседі. Соны таңдайсындар. Thirteen. Thirteen. Деген санда айтқан кезде бірінші thir деген сөзге ме, әлде teen деген сөзге ме, қайсы екеуінің қайсына екпін түсті. Соны екеуінің біреуін таңдау керексіндер. Егер де түсінбесеңдер, аудионы қайта басып тыңдауларыңа болады. Thirteen. Next. The last lesson. Соңғы тапсырма. Count and choose the correct answer. Сана және дұрыс жауаптарын таңда. Бұл жерде сендерге есеп берілген. Сендер үш жауапты керекті жерге жабыстырып шығу керексіндер. Және де оның аудиосы берілген екен. Аудионы тыңдасаңдар да болады. So, lesson. Сабақтың қорытындысы. Click finish and take your marks. Аяқтау дегенді басып, өз балдарыңды алыңдар. Good luck! Сәттілік!